Шымкентте жаңа гүлзар құрылысы аяқталды. Айналасына кәсіпкерлердің демеушілігімен абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Емен үйеңкі тұқымдас 100-ге тарта көшет егіліп, 200 шаршы метр жерге жасанды көгал төселді. Балалар үшін ойын алаңы салынып, орындықтар мен жарық шамдар орнатылды. Бұған дейін аталған жер телімі кәсіпкерлік мақсатта пайдаланылған. Салдарынан көпқабатты үйге бірнеше нысан жанастырып салынып кеткен. Жергілікті тұрғындардың шағымынан кейін әкімдік қаланың жоспарлау жобасын қайта қарады. Тексеру кезінде Түркістан мен Ахмет Байтұрсынұлы атындағы көше қиылысында бұған дейін гүлзар болғаны анықталды. Кәсіпкерге өзге жер телімі беріліп, шығыны толық өтелді. 400 миллионға жуық қаржы бөлінді. 30 сотық жер мемлекет мұқтажына алды. Ол жердегі ғимараттардың барлықтары жұмыс жасап тұрған ғимарат бизнестердің бәрі шығындары есептелінді. Тұрғындардың өзін білесіздер, өздері де тұр. Мына 20 жылдан астам уақыт өтініш білдіріп келген, түрлі құзырлы орындарға жазып, қала әкімінің келуімен осындай саябақ пайда болып, қысқа уақыттың ішінде 25 күннің ішінде соғылып бітті. Бармаған жеріміз жоқ. Қанша әкім ауысып, қанша әкім кетіп атыр. Осы сөздің ішінде керек қой. Әйтеуір барамыз, келеміз, әйтеуір мен үйтоғы шықты ғой жаным-ау. Жақсы болды бізге. Біз әйнектен қарасам да, мына өте бір тамаша да, свет жанып тұр, жарқырап.